Мұнда менде әйел бақыты мен женский счастье дейміз, яғни мужское счастье, ер бақыты, антурим дейміз. Осы гүлдер мужское счастьенің тамыры толып кетіп, тоже пересадка жасау керек. Бұл тамыр толып кетсе, уже горшок ауыстыруға жет. Мына женский счастьені тар горшокты жақсы өседі, сондықтан асықпай горшок ауыстырмайық. Қатты горшок ауыстырмаса да болады. Мынау аппақ періштедей болып гүл ашты. Жапырағына су шашып тұрамын, гүліне тигізбей, суды топырақ құрғағанда жапырағын төмен былай тастаған кезде құямын. Жарық жер топырағы универсальный топыраққа пермакулит кара араласқан. Ал мынау мужское счастьеда кокосовый субстрат араласқан. Универсальный топыраққа. Суда жақсы өседі. Бұны астынан суғарам, яғни ыдыста суға салып қоя салам. Керек суын сіңіріп алады. Бұғанда жапырағына су шашып тұрам. Енді бұйыртса для цветущих деген удобрение құйсам, гүлдеп қалатын шығар. Менде бөлгенмін осы женский счастьемді көктемде. Содан гүлдеп жатқан біреусі ғана, қалғандары гүлдеп жатқан жоқ. Бұл гигант сорт емес, гигант сорты өте үлкен болады жапырақтар. Бұл простой, қатты үлкен емес, қатты кішкентай да емес сорты. Осы екеуін қатар қою керек деп жатады. Жоқ, ондай қажет емес. Екеуі екі бөлек екі жақта тұрады. Қатты қатар қоюдың міндетті емес. Жарық жер болса болды. Тіке күннің көзі қажет етпейтін гүлдердің бірі екеуі де. Жылы ыдыста тұндырылған суды құямыз, яғни 1-2 күн тұндырып қойып суды құйған дұрыс.